жиырмасыншы ғасырдың жартысында жайық пен жем өңірінде жер қойнауын зерттеушілер еңбегінің нәтижесінде бүгінде қазақ мұнайының 125 жылдық мерекесі тойлануда енді елдің экономикасын арттыру бақытында электр энергетика табиғи қорды салалық директор жинау мен өңдеуді жасанды интеллекттің көмегімен жүзеге асырмақ жоспар бойынша бұл арнайы отын энергетика кешенінің ситуациялық талдау орталығы құрылады жаңашыл мінбердегілердің жаңа міндеттемені жүктеу жиынынан хабарда тілші тарқатады орталық коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз конференциясында энергетика вице министрінің айтуынша бүгінгі таңда министрлік ақпараттық жүйелер арқылы жетекшілік ететін салалардағы ресурстардың күнделікті есебін жүргізіп нәтижесінде мұнай айналымының тоқсан бес бүтін оннан сегіз пайызы цифрландырылғанын мәлімдеді на сегодняшний день жүйеге отыз мұнай өндіруші ұйым төрт мұнай тасымалдаушы жеті мұнай өндіруші ұйым қосылған қазіргі уақытта іске жатқан ведомствоның цифрлық жобаларының бірі халықтың әлеуметтік осал топтарын арналған атаулы әлеуметтік көмек көрсету процесін цифрландыру бүгінгі таңда өздеріңіз білетіндей халықтың әлеуметтік осал топтары үшін тарифтер бойынша саралау бар біз ресурспен жабдықтаушы ұйымдардан жеңілдікті тарифтерді алу процесін автоматтандыруды қамтамасыз етуіміз қажет сондай ақ күзгі қысқы кезеңге дайындық пен оның өтуіне мониторинг жүргізу бойынша сервисті министрлік әзірлеп жатырмыз деді жазғы кезеңде энергетика кәсіпорындарында жүргізіліп жатқан жөндеу жұмыстарының орындалуын ал жылыту кезеңінде энергетика ресурстарын өндіру мен тұтынуды бақылау қажет егер елеп ескерілмесе екібастұздың өткен қыстағы жағдайы қайталануы мүмкін данный продукт мы ә... бұл жүйеде біз барлық субъектілерді энергетикалық нысандарды стандарттаймыз цифрландырамыз санмен айтқанда бұл 27 жеті энергоблок үш жүз отыз алты қазандық үш жүз елу бір трубина жиырма бүтін оннан тоғыз мың электр беру желісі он үш бүтін оннан үш мың километр жылу желісі аружан сұлтанова эльмира рахмешева нұрлан шамғонов тдк қырық екі телеарнасы